Әйелдерге арналған үздік жеті тағамды білесіз бе? Бәріне сәлем, Керек арнасының көрермендері. Видео басылмай тұрып, осы видеоға лайк басып, комментарий жазып, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыз. Біз бастаймыз. Бүгін біз сіздерге Америка диетологтарының нәзік жандыларға нұсқаған жеті тағамы жайлы айтып өтпекпіз. Ең алдымен қызанақ. Қызанақ әйелдерде кеуде қатерлі ісігінің қауіптілігін жояды. Сонымен қатар қызанақ жеген адамды жүрекке байланысты аурулар мазаламайтын болады. Зығыр дәні. Зығыр дәні нашар холестерин деңгейін төмендетеді. Бұл тағамда қатерлі ісік ауруынан адамды аралып қашады. Әйткенмен, әйелдер жүкті кезінде зығыр дәніне жоламағаны дұрыс. Орам жапырақ. Орам жапырақ көптеген пайдалы заттарға толы. Оның құрамындағы ақуыздар көздің көру мүшесінің жұмысын жандандырса, С дәрумені иммунитетті арттырады. Кальций мен К дәрумені сүйектерді берік етеді. Майлы теңіз балығы. Майлы теңіз балығын үнемі жеп тұратын әйел босанудан кейінгі қиналысқа жол бермейді. Осы тағам арқылы жүйке жүйесі тынышталып, стресс болу қаупі азаяды. Теңіз балығы мидың жұмысын жақсартып, жүйкені орнына келтіреді. Мүкжедек шырыны. Мүкжедек шырыны С дәруменіне бай. Иммунитетті берік ететін мүкжедек шырыны несеп жыныстық ауруына да ем болады. Грек йогурты. Қой сүтінен даярланатын сүт ақуыз бен қантқа толы. Грек йогурты сусамыр ауруының алдын алады. Сонымен қатар тез қартаюға жол бермейді. Грек жаңғағы. Грек жаңғағы сүт жолдары арқылы пайда болатын аурулардың бетін арқылады. Сонымен қатар сүйекті қатайтып, оның саулығына жауап береді. Құрметті көрермендер, видеоны соңына дейін көргендеріңізге алғыс білдіреміз. Егер видео ұнаса бағалап, пікір қалдыра кетулеріңізді сұраймыз. Денсаулығыңыз мықты болсын.